Павлодардың өртке қарсы күрес қызметі арнайы техникалармен толықты. Олардың қатарында төтенше жағдай бола қалғанда халыққа шұғыл ескерту хабарын тарататын арнайы жабдықталған УАЗ көлігі, жанар жағармай тасымалдайтын автоцистерна және 32 метрлік автосаты орнатылған алып техника да бар. Аймақтың өрт сөндіру гарнизонына жаңа машиналардың кілтін ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко табыстады. Сондай-ақ ол қызметте мерт болған өрт сөндірушілер мен құтқарушыларға арналған ескерткішке гүл шоқтарын қою рәсіміне қатысты. Айта кетерлігі, соңғы жылдары өртке қарсы күрес қызметінің техникалық паркі айтарлықтай жаңартылды. Өте жақсы ыңғайлы техника. Мынау біздің алып отқан осында екінші автосакі. 2013 жылы алынған осында автосакі ол қазір Екібас қаласында қызмет етіп жатыр біздің бөлімде. Мына 32 метрлік автосакі осы жылы Ақсу қаласына өрт сөндіру бөліміне беріледі.